Ал қарағандылық шеберлер ежелгі қолөнерді дамытуға білексіз бана кірісті. Қазір олар киізден түрлі бұйымдар жасауды қолға ала бастаған. Көшпенділер тұрмысындағы жүн игеру әдісі болашақ бизнес жоспардың негізі болмақ. Мына шағын ғана шеберханада күніне киізден 100-ге тарта түрлі бұйым дайындалады. Сұлулығы да жылулығы бар ерекше аяқ киімдер жасауға басымдық берілген. Өйткені өнімнің осы түрі көп сұранысқа ие. Әсіресе қытайлық кәсіпкерлер қызығушылық танытқан. Коллекция, которую мы небольшую сделали. Біз қолымызбен жасалған өнімнің бір парасын Қытайға да жібердік. Бастамасы жаман емес. Енді одан әрі әріптестік байланысты дамыту жөнінде келісім жасалуда. Біздің бұйымдар олардың қызығушылығын тудырып отыр. Енді қолөнершілер бизнес жоспар құрып, мемлекеттік бағдарламалар аясында қаржылай қолдау алғысы келеді. Басты мақсат шағын шеберхананы үлкен өндіріске айналдыру. Жүнді пайдаға жарата отырып, отандық өнім түрін көбейтуге үлес қосу. Жөтші, конечно, по сравнению с другой. Біз халықтық дәстүрмен көне қолөнерді жаңғыртуды көздеп отырмыз. Және тек жергілікті шикізатты пайдаланып, табиғи таза өнім жасаймыз. Бұл жоспарымыз сәтті жүзеге асады деп сенем. Қарағандылық шеберлер жас буынды қолөнерге баулу жағына да ерекше мән беріп, түрлі шеберлік сабақтарын өткізуді үрдіске айналдырыпты. Олар киізден ойыншықтар жасап, оны безендіріп үйрене бастаған. Мен әзірге гүл жасап үйреніп жүрмін. Бұл үйірмеге жақында ғана келдім. Бәрі көңілімнен шықты. Ежелге қолданбалы өнерге негізделген жаңа цех күзге дейін ашылады. Және мұндағы нәзік жандылар өз өнімдерінің Қазақстан брендіне айналарына сенімді. Рауан Мыңбаев, Марина Золотарева, Сайлау Игіліков, 24 KZ, Қарағанды.